Құрметті көрермен, баршаңызға сәлем. Бүгінгі сұхбатымыздың қонағы еліміздің мәдениет қайраткері, өнертанушы, коллекционер, этнограф, ұлттық кәдесыйлар компаниясының негізін қалаушы, кәсіпкер Бахаргүл Төлегенқызы. Қош келдіңіз сұхбатымызға. Рахмет, қуаныштымын. Отандық өнімдерді өндіру, халыққа ұлттық өнерді заманауи түрде жеткізу туралы идея, осы кәсіпкерліктен бастауында осы негізгі идея қайдан пайда болды сізде? Бұл ұлттық өнерге халқымыздың ұлттық құндылықтарына деген сүйіспеншілік маған бала жастан пайда болды деп айтуға болады. Осы қаймағы бұзылмаған ұлттық өнерді кішкене күнімнен бастап сондай отбасында көріп өстім деп айтуыма болады. Және анамның енесін сабақтап 5 жастан бастап енесін сабақтап отырған кезде анам айтатын: мына сырмақты үлкен ағаңа, мына сырмақ ана ағаңа, мына жасауды саған тігіп отырмын деп. Түске кіз, киім жапқыш, төсек жапқыш, сырмақ, бізге істе деп көптеген өнерді білетін анам жарықтық. Барлығын мен өзім 40 жасқа дейін анам қасымда болды, 42 жасыма дейін. Бәрін үйретті деп айтуыма болады. Осы ұлттық өнерді. Сол. Мен ең басында өз хоббиммен қазақ халқының қолданбалы өнерін жинадым. Ол хоббиден басталған дүние кейін үлкен бір мұражай ашу деңгейіне жеткізді деп айтуға болады. Өйткені мен сол 30 жылдың алдында бастап кеттім десем болады. Сол студент шағымдағы осы ұлттық өнерге деген құштарлығым, Пекіндегі императорлардың сондай бағалы құнды дүниелерін көріп қызықтым. Кейін елге оралғаннан кейін сол дүниелерді не үшін қазақ халқының сондай дүниелерін жинамасқа деген ой келіп, шама шарқыма қарай тиын тебенім болған кезде мен сол қазақтың ұлттық дүниелерін, қолданбалы өнер дейміз, оның ішінде ата безелдері, тұрмыстық бұйымдар, кигіз үй жабдықтары, батырлардың қару-жарақтары, және өзім әйел адам болған соң қыз-келіншектердің әшекей бұйымдарын жинадым. Соның ішінде енді тіпті құнды 3-5 ғасырдағы дүниелер, 7-8 ғасырдағы мына көне түркілер, қимақ дәуіріндегі заттар, тіпті отырар керамикасы сияқты 11-12 ғасырдағы құнды дүниелер де бар. Бірақ өзім әйел адам болғаннан кейін әгі сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді дейді ғой. Сондай алтынмен аптап, күміспен қаптаған әшекей бұйымдардың көбін жинадым. Сол әшекей бұйымдарды, сол антикварлық бұйымдарымды енді сандықтың түбінде салып қоймай, халыққа көрсету мақсатында 2013 жылдан бастап мен жыл сайын Алматы, Астана қалаларындағы барлық музей, мәдени ошақтарда өзімнің жеке көрмелерімді өткіздім. Жүрегімде отаным, ұлт жауһарлары деген атпен. Сол көрмемді көрсетіп халыққа осы бай мәдениетімізбен сусындаса деген тілекпен, ол қаймаға бұзылмаған көне ата-бабаларымыздың ұлттық қазынамыз, бай өнерімізді, әже-апаларымыздың таққан әшекей бұйымдарын, батырларымыздың сауыт-саймандарын, қару-жарақтарын көрсетіп, өскелең ұрпақ көзайым болса деген ойдамын. Сондықтан үлкен бір көрме өткізем дегенде жоспарымда бар. Қазір көптеген қыз-келіншектер болсын, ер азаматтар болсын, кәсіппен айналысқанды жөн көреді. Осы ретте сіз 20 жылдық тәжірибесі бар кәсіпкер ретінде көрермендерімізге қандай кеңестеріңізбен бөлісе аласыз? Біздің қыз-келіншектер енді кәсіп бастау үшін адам өзі қорықпау керек, батыл болу керек, батыр болу керек деп мен үнемі дәріптеймін. Адам істегенді адам істей алады. Көз құрқақ, қол батыр. Сондықтан біздің қыз-келіншектер кез келген кәсіпті бастай алады. Сол үшін өзін сүю керек, әдемі болу керек, жан-жағына нұрын шашып тұрған, болашаққа деген бір сенім, өзіне деген бір нық сенім болса, әрқандай істі бастап, оның табандылықпен соңына дейін жеткізсе, ол бір дүниеден жемісін, оның нәтижесін көреді деп ойлаймын. Сондықтан қыз-келіншектер сол өзін сүю керек, кәсібін сүю керек, өзі сүйген, өзі шама шарқысты жететін дүниені бастаса, оны үлкен дәрежеге дейін тіпті жеткізуге болады. Кез келген кәсіпті, бір кәсіпкерді көргенде ол бір бай адам деп ойлайды ғой. Ондай емес. Барлығы кішкене бір екіні 4 қып, 4-8 қылып деген сияқты кішкенеден бастау керек.
әр бизнесті, мен өзімнің онлайн сабақтарымда да айтып жүрмін, бизнестің формуласы деп, сол кезде де айтатыным, әр дүниені өзіңнің шамаңа қарап, кішкентайдан бастау керек. Ең бастапта мен бір $300 бастаған болатынмын, тіпті кішкентай бірнеше мүсіндерді әкеп сатып жүріп, киім-кешектерде саттым, мысалы үшін сөйтіп сатып жүріп, соны үлкейттім, 2 зат, 4 зат қып деген сияқты аздан көп жасап, ақырын көбейтіп, ең соңында тіпті үлкен масштабны сувенир деген дүниені де қарасаң бір кішігірім ғана дүние деп ойлайды ғой. Оны да үлкен масштабный дәрежеге жеткізуге болатындығын мен өзім істеген ісіммен қыздарға үлгі боп тәжірибемді бөлісіп айтып жүрмін. Өйткені әр дүниені көз қорқақ қол батыр деп айттым ғой жаңағыдай. Сол кішкенеден бастау керек. Өзіңнің шама шарқыңа қарай сразу бәр дүние аспаннан түсе қалмайды. Бәр дүниені еңбектеніп істесең, оны үлкейтуге болады. Оған өте ептілік керек, іскерлік керек, ақыл керек, тағы да қорықпайтын үлкен сенім керек. Сенімнің арқасында сол нәтижелерге өзіңе деген үлкен бір болашаққа деген үлкен сенім, осы еңбегіңді өзің жақсы көресің, өзің сүйген кәсібіңді табандылықпен ғана еңбек істегенде ғана соның нәтижесін көресің. Мысалы үшін мен қыздарға да айтам, елдер менің бір көшірмемді жасап жатады, осы кәдесыйлардың, сол кезде ұзаса бір 2 түрін жасайтын шығар. Менің мына 1000-нан асқан дүниемнің бәрінің көшірмесін жасап шығу үшін 20 жыл оларға уақыт керек. Өйткені мен 20 жылда, жылына 100 жасадым десем, 10 жылда 1000 жасалады. Ол бір күнде бәрі жасалмайды. Үлкен еңбек, кейбір заттарды біз 1 жыл бойы жасаймыз. Қашан ол бірінші дизайнын ойластырып, оны қалыбын ашып, заводқа беріп, жасатып келген кезде ол сәтті шықса жақсы, сәтті шықпай қалса қайта жасау керек. Кейбір тіпті сәтті шыққан дүниелерде де рынокқа, базарға түсірген кезінде, осындай халыққа ұсынған кезінде ол өтпей қалады. Ол да мүмкін. Кейбір тіпті жаман жасалып қойды, осы өтпейді деген дүниені халық сұрап алып кетіп жатады. Соның бәрі өте мына жерде бизнестің өте бір қамқуыт, бұл жерде бір неменесі жатыр да. Сондықтан бұны өте мына жерде айту керек қой, парықтай білетін бір өте қабілет керек. Бұл өзіңе деген сенім, тағы да адам бір өте іскерлік қабілет болу керекші. 4 құбылаң тең, өзің материалдық бай болғанымен, бірақ рухани да бай болуың керекші. Ол өнерге, ол кәсібіңе деген сүйіспеншілік, махаббат болу керек та, оны сүюің керек. Жан-жағыңа нұрыңды шашып тұру керек. Сонда ғана ол дүниеден бір нәтиже көруге болады. Біз қазақ халқы тойшыл халықпыз, қыздар әшекей киімді жақсы көреді. Сіз дәл осы жерде кәсіпкерлік бастағанда бір жақсы көзін тапқан сияқтысыз. Жалпы кәсіпкерлікте бәсекелестікке қабілетті болу жағына тоқталсақ. 90 жылдардың басында біздің Қазақстан енді ғана есін жиып жатқан кез, сол кезде біздің салт-дәстүріміз кішкене әлсіреп қалған кез ғой, енді күнкөрістің кезі болатын ғой. Сол кезде енді мен осы ұлттық дүниелер дегенді бірінші болып қолға алдым. Өзім ұлтжанды азамат ретінде соны жақсы пайдалана білдім деп айтуыма болады. Өйткені сол орайда тура осы жұтаң көңіл күйді сол кездегі бір орын толтыруға тиісті бір кезең болып тұр да. Осы ұлттық салт-дәстүріміз қажет деген кезде мен ұлтжанды азамат ретінде ұтымды пайдаланып қалдым. Сол кезде мен өрбітіп, дамытып кеттім. Сондықтан осы ұлттық дүниелерге деген сұраныс арта бастады. Әр қазақ өзі тәуелсіздік алғаннан кейін өзіміздің ұлттық дүниеге деген көзқарасы басқаша бола бастады. Біздің еліміз, ұлтымыз, өзіміздің дініміз, салт-дәстүріміз осы жаһандану заманында тілімізді, дінімізді, салт-дәстүрімізді ұмытпау керек екенін білдік. Сондықтан да осы ұлттық дүниеге деген көзқарас жақсы болды, сұраныс көп болды. Менің бизнесімнің дөңгелеуі де осы халықтың қолпаштауы, сұранысы, соның арқасында қолдауы. Әрине халқын қолдап тұрса, бұл дүниені не үшін жасамасқа, тіпті ананы жасасам, мынаны жасасам деген армандарым тіпті көп. Қазақ халқының мәдениеті бай ғой. Қаншама әлде талай көп заттарды жасауға болады.
бірақ үлкен еңбек, қажырлы еңбек және үлкен қаражат та керек. Сондықтан қаражат болса, өзіңде дұрыс пайдалана білсең, тағы да өзіңде талмас қажыр қайратың болса, әрине көп дүниелерді іске асыруға болады. Қоғамдық істерге белсене атсалысасыз. Экспо 2017, Қазақ хандығының 550 жылдығы бар, Азиада, Универсиада ойындарының барлығына атсалысып, өзіңіздің белсенділігіңізді таныттыңыз, және өзіңіздің одан бөлек отбасыңыз бар, мысалға 2 қыз тәрбиелеп отырсыз, осының барлығына қалай үлгересіз? Отбасы, бала тәрбиесі деген ең маңызды ғой. Оған енді қайсеңде өзің уақытыңды бөле аласың. Өйткені ол өзіңнің бала шағаңа, отбасыңа деген махаббатың, оны мен ешқашан кенже қалдырған жоқпын. Отбасыма деген сүйіспеншілік, қыздарыма деген көзімнің ағымен қарасындай 2 бүлдіршін қызым бар. Солардың тәрбиесі маған бірінші. Әрине отбасына да үлгіріп, жұмысқа да үлгіруге болады. Қыздың 40 жаны бар дейді ғой. Барлығына үлгіруге болады деп қыздарға үнемі кеңес айтамын. Дұрыс жоспар құра білсең, бәріне үлгіруге болады. Мысалы үшін жоспар керек бәрінде. Мен жаңа өзің айтқанда Экспо арқа төсінде дүркіреп өткен. Экспо 2017, қысқы универсиада ойындары 2017 жылғы қыста болған. Ақ Азияда 2011 жылғы, Қазақ хандығының 550 жылдығы. Сол кезде солардың сондай үлкен мемлекеттік шаралардың логотиптарын бізге берді. Логотиптарын пайдалану құқығын, сол құқығын жеңіп алып, тапсырыстарды қабылдап, мысалы үшін Экспо кезінде 5 миллион халық Қазақстанға келіп көрмені тамашалайды десе, мысалы үшін солардың аз дегенде 10% кәдесый алатын шығар деп, біз 500 мың кәдесый шығардық. Міне сол кәдесыйлардың барлығын бүкіл дүние жүзінен келген адамдар алып кетті. Сол арқылы да біз елдігімізді, ұлттығымызды дүниеге паш еттік деп ойлаймын, дәріптедік деп ойлаймын. Сондықтан бұл тек қана бір бизнес көзі ғана емес, ұлтқа деген жанашырлық, елдікті, ұлттықты көрсететін дүние. Кәдесейден кішкентай бір магнитканың өзі де Қазақстан деп жазылу тұрса, біздің ой өрнегіміз тұрса, біздің ел таңбамыз тұрса, әрине Қазақстан дүние жүзі таниды деген сөз. Сондықтан бұл тек қана бизнес көзі емес, бұл ұлттық өнерді әлемге паш ету. Сондықтан осы жолында еңбек етіп келе жатырмын. Сол еңбегімді халықта бағалап жатыр. Осы жұмысымды өзім сүйемін. Әлде халыққа берерім бар. Сондықтан қыз-келіншектерге, өзімнің артымнан өсіп келе жатқан бауырларыма, сіңлілеріме, өскелең ұрпақ қандай болу керек, біздің ата-бабамыздың дәстүрін, бай мұрасын білу керек. Жаһандану заманында жұтылып кетпеудің бірден бір жолы осы ұлттық өнер. Ұлттық өнер қашанда өзің ұлттық өнеріңді, халқыңның салт дәстүрін білмей, сен өзіңді басқа елге таныта алмайсың, көрсете алмайсың деп өскелең ұрпаққа аз да болса айтып жүрген дүниелерім сабақ болсын, кішкене болса да олардың жадысына кіріп, отанға, елге деген сүйіспеншілігін арттыруға сәлде болса еңбек сіңірсем, ол мен үшін үлкен бақыт деп ойлаймын. Жақында жарық көретін кітабыңызда өзіңіз айтып өттіңіз, өмірімнен бөлек кәсіп бастаймын деген адамдарға кеңестерім де бар деп. Осы жерде халыққа бір кішкене бір аңдатпа болсын, кітаптың ішінде қандай қазіргі тілмен айтсақ лайфхактар бар кәсіп бастауға, осы жағын бөлсеңіз, кеңестеріңіз. Кітапта менің өмір жолымнан бастап, менің өмір жолымда қызықты. Енді ол жерде мен бизнеске осылай келе салған жоқпын ғой, бәрін кішкентайдан бастадық. 90-шы жылдарда қалай бастадым, мысалы үшін ана дорба арқалап Қытайдан сауда кеп саттым, мысалы үшін, солардың барлығы оңай болған жоқ. Дүкен ашу деген бір ол кезде арман болды ғой. Қаланың ортасынан дүкен ашсам Алматыда деп ойлағам. Сол ойларым бәрі іске асты. Не үшін іске асты? Адам өзіне деген сондай сенім болу керек, өзін сүю керек, өзінің кәсібін сүю керек, өзіне деген махаббат болу керек деп кітаптың ішінде
ана жетістікке жетудің 7 сыры, бизнес жасаудың формуласы, адам бай болу үшін 4 құбылаң тең болу керек деген кеңестерім бар. Сол жерде мысалы үшін 4 құбылаң тең адам деген сол тек қана материалдық бай ғана емес, рухани да бай болуың керек. Отбасың мысалы үшін бар жағынан жақсы болуың керек, иә. Оған жету үшін өзің рухани бай болып, жан-жағыңа нұрың шашып, елге кеңес бере алатын, жетістікке жету үшін табандылықпен еңбек ететін қабілетіңді, еріншек болмай, күнде бір күнімді мен шынын айтқанда босқа өткіздім деп айтпаймын. Жалқаумын деп айтпаймын. Өйткені 5 минут уақытым болса да босқа кеткен жоқ. Бір жексенбі күндерде, бір жылда бір 10 күнде де қарқып демалмаймын. Өйткені жексенбі күндері бала шағамның қасында болдым дегенмен де ойымда жұмыстарым жүреді. Жұмыстарды, пландарым, жоспарларым, соны іске асырғанша мен тынбай еңбек етемін. Сондықтан тағы да сол кітаптағы шыққан кезде соны көріп оқисыздар. Расында да үлкен бір мотивациялық дүние деп ойлаймын. Қыз-келіншектер әзір ана фeng-шуй дейміз, буддизм дейміз, сондайларға табынып жатады ғой. Жол ашады екен. Ол кәдімгі оны тыңдай салғанмен жол ашпайды. Фeng-шуйды насихаттасам, мен ақ насихаттайтын едім ғой. Сол кезде Қытайдан сол тиын тістеп отырған бақаларды, бүркітті, немнені, Индияның пілдерін, солардың бәрін әкеп сатып, насихаттасам, насихаттап кететін едім ғой. Бірақ мен оларды насихаттадым. Бірінші фeng-шуйдің заттарын Қазақстанға әкеп сатып жүріп, мен осы қазақтың дүниесін не үшін шығармасқа, бұл дүниелердің сол кезде мен тиын тістеп тұрған бақаны менің сатушыларым, ойбай, осы бақаны көк төбеге қаратып қойсақ, осы тиын тістеп тұрған арқасынан үш рет сипасақ, қаладағы ең биік жерге қаратып қойып, арқасынан үш рет сипаса ақша келеді екен деп сендіріп сатып жатты. Сол бақалар өтіп жатты, елдің бәрі сатып алып жатты. Сол кезде мен ойладым, осыған не үшін табынады деп, сол асықтарды, шаңырақтарды шығарғандағы жайтым сол ғой. Содан кейін мен фeng-шуйді насихаттаймын. Ал енді қазір 20 жылдан өткеннен керісінше тағы ел сол фeng-шуйді насихаттап жатыр. Сондай бірдеме жұмыртқаны сасыған кезде желанияң орындалады дейме. Сондықтан мен ондай кеңестерді тыңдамауға шақырамын да. Әзір есімізді жиып, етегімізді жиып қан кезімізде 30 жыл болды тәуелсіздік алғалы. Енді қазақтың салт дәстүрін білуге, жаһандану кезінде қалай бизнесті жасаудың неше түрлі жолдары бар, е. Тіпті осы біздің өткен жолдарымызды қайталаса да болады да. Біздің не үшін сол шетелдің бірақ ана буддизмнің дүниелерін айтқанына қарай солай істеп 40 күн бірдемеге табындырып қою деген ол мүмкін емес. Біздің қазақтың салтында да аңыз әңгімелер, мифтер, ертегілер жетіп жатыр ғой. Соларға қараса да адам жол асуға болады. Ақсарбас қойыңды шал, батаңды ал, енді сондай жолдарда көп қой. Енді сондықтан мен ойлаймын, мотивациялық кітаптар дұрыс жазған, дұрыс. Бірақ соның ішіндегі ең бір жақсы, өзіңе қажетті деген дүниені ғана қабылдау керек. Бірақ табынып соны істеуге болмайды. Бірақ өзіміздің ата-бабаның жолымен ғана жүрсеңдер, кем болмайсыңдар деп айтамын. Сондықтан мен 30 жылдан бері мен өзіміздің салт дәстүрімізді ұстандық, өзіміздің наным сенімдерімізді ұстандық, өзімізде де ырым тиымдар жетерлік. Өмірі тиымдар ұстаймыз ғой. Мысалы үшін отпен ойнама, табалдырықты аттама, сүтті жерге төкпе, көкшөпті баспа, суға түкірме деп жатамыз. Соның бәрі тиым ғой. Сол тиым арқылы біз бала шағаны тәрбиеледік. Сол ата-бабаның тиымдарының қаншалықты қасиетті екендігін, сол арқылы біз дүниетанымымызды қалыптастырып, сол арқылы біз балаларды тәрбиелеп, болашақта өзіміз мына қазақ халқының осындай ғибратты ғұмыры бар екендігін, дәстүрі бар екендігін, біздің той томалақ жасауымыздың өзі де дәстүр ғой. Мысалы үшін тұсау кесу, сүндет той, бет ашар, қыз ұзату бәрі дәстүр бойынша жүреді. Сондықтан жаһандану заманында ол дәстүрді ұмытпауымыз керек. Бірақ дәстүрдің де кішкене жаңашаланып жатқан кезі бар. Ана тұсау кесер кезде, мысалы үшін бұрын ана
көкшөппен кесіп жол ашық болсын деп баланы жүгіртіп жібереді ғой. Ал енді әзір енді жаһанданудың әсері деп ойлаймыз ғой. Тұсау кесетін баланың алдына ана доллар тастап қояды, не дейді, машинаның кілтін тастап қояды, иә. Ондай кедергілер болмау керек қой. Керісінше бала жүгіріп кетуге, жол ашық болу керек, иә. Сондай енді жаһанданудың да кішкене әсерлері тиіп жатыр. Бірақ енді дұрысын айтуымыз керек. Оны айтатын біз сияқты зиялы қауым енді жастарға сол ата-бабамыздың ғибратты өмірін айту біздің міндет. Сондықтан да мен айту менің міндетім деп соларды айтып жүремін. Осындай кездесулер жасап, қыздар ешқашан қорықпаңдар, бизнес жасауға болады. 90-шы жылдар қаншалықты қиыншылық кезде де біз соны жеңіп шықтық қой, иә. Әзіргідей мынандай интернет жоқ тіпті, иә. Бәрі сондай кезде де біз тіпті кепілдікке қоятын мүлкіміз де жоқ кредит алу үшін, иә. Сөйтіп бірді екіге бәрі, әзір енді сол кредит алуға да болады. Тек қорықпау керек. Кредит алсам, бизнесім жүрмей қала ма, үйімнен айырылып қалам ба деп кредит алудан да қорқып отыратындар бар. Аны $5,000 бар деп ешқайда салмай отыратындар да бар. $3,000 бар деп. Керісінше оны оборотқа салып, $3,000, $6,000 қылып, $5,000, $10,000 қылуға болатынын мен айталамын қыз-келіншектерге. Ол үшін сол өмір тәжірибеңнен басқа тағы да қорықпайтын өзіңнің бір тамаша қасиеттерің болу керек. Соны жетілдіруің керек. Үйренуің керек. Елдің сынықтан басқаның бәрі жұғады. Жақсы адамдардың жақсы қасиетін үйрену керек. Кино көрсең де, бір YouTube каналды көрсең де, соның жақсы жерін қабылдайтын бір қасиет болу керек. Жамандықты қабылдамау керек. Күні бойы соны көріп жатып, уақытыңды босқа өткізбеуің керек. Сондықтан бәр дүниенің бір үйге кіріп келген кезіңде жан-жағыңа қарап, бір жолда ол үйде не болып жатқан түсіне қоятын адамда бір қабілет болу керек қой. Сол сияқты мен өзім түйсігіме сенемін, қабілетіме сенемін да. Мысалы үшін ондай көп интернетті, ғаламторды егермесек те, өз түйсігіңмен жұмыс істесең, ол өзіңе деген сенімділік та, сол сені жетелейді алдыға. Жаңа айтып өттіңіз, кішкентай кезімнен анамның мені осы өнерге баулығанның арқасында осындай жетістіктерге жетіп жатырмын деп. Жалпы анаңыздан қандай өсиет алдыңыз, сол есіңізде бар ма? Жақсы бір сөздері сізге айтқан, өмірде сізге бір серік болған. Шеше көрген тон пішер, әке көрген оқ жанар дейді ғой. Ұяда нені көрсең, ұшқанда соны аласың деп нақ айтқан біздің қазақ бекер айтпайды ғой. Ананың тәрбиесі өте маңызды ғой. Адам өмірінде мен 42 жасыма дейін мамам қасымда болды. Менің ең жақсы кеңесшім анам болды. Менің секретарым да сол кісі болды. Балам бағулы, отым жағулы деген сияқты мамам болған. Осы әдеміні тәрбиелеген мамам. Сол анамның тәрбиесін көрген әдемі де жаман болмады. Көріп жүрсіздер, жарқылдап өсті. Өйткені сол шешенің тәрбиесі өте үлкен рөл атқарады. Маған да сол жалқау болмау, таңертең тұру, өзі тіпті таңертең бізден бұрын тұрып ап, бізге шайын беріп, таңертең балам ішіп алып, кешке жақын тіпті мен Мұратпен кездеспей тұрған кезімде алаңдап, тіпті жолға дейін шығып, менің машинамның келуін ана стоянкаға дейін шығып, тосып тұрады. Менің ана жүрегі деген қандай керемет дейсің, сол сияқты балам дастарханың үнемі жайлы болсын, қонақ келсе құт келеді деп, келген қонақтарды жақсылап күтіп ал деп үнемі соны айтып отыратын. Қонақ келсе үйге қуанып қалатын. Мұраттың туысқандарымен аралас, Мұраттың туысқандарымен араластыратын да сенсің, араластырмайтын да сенсің. Сондықтан әйел, қыз, келін, қыз бала, болашақ ана екендігімді түсіндіріп жас кезімнен, енді күйеуге шыққаннан кейін күйеуге қалай қарау керек, күйеудің туыстарымен қалай араласу керек, үйге қонақ келсе қалай, тіпті шақырған жерден қалма, шақырған жерге бармасаң шақырусыз қаласың деген сөздің бәрі есімде қатты қалғанда. Сондықтан елмен араласу керек, елдердің той томалақтан ештемеден қалма, бәріне бар деп, туыс-туғаныңмен жақсы қарым-қатынаста бол. Біреулер ағаларым, біреулер ақша сұрап жатса, бер деп айтып отыратын. Қолыңда болмаса несін сұрайды, сен болғаннан кейін сұрап отыр ғой сенен деп сөйтіп айтқандар есімде қалғанда.
Сондықтан ана тәрбиесі деген неше түрлі мақалдар мен. Жұмысыңыздағы өзіңіз айтып өттіңіз, бір әңгімеңізде тұрмысқа шықпаған қыз болды, басына орамал тағып едім, жол ашылып тұрмысқа шығып кетті деп. Осыны әңгіменің ортасында жұлдыздар да бар екен. Сізден кейін тұрмысқа шығып балалы болған деген сияқты, сол жөнінде айтсаңыз. Бір жолы біздің эстрада жұлдызымыз Мәдина Садуақасы Алматыдағы менің дүкеніме келген. Сол кезде енді келгеннен кейін қуыс үйден құр шықпа деп сыйлық бергелі жаттым. Сонда апай қолыңыздан бірдеме беріңізші, мен күйеуге шығып кетсем деді. Өзіміздің әдемайдың бір жаулығын басына салып, сөйтіп батамды беріп жіберген едім. Содан күйеуге шығып кетті сол жылы. Сол 40-тың бірі қызыр дейді, менің де батам қабыл болып қалар деп, былтыр 2020 жылдың корпоративіміз қарсы алып жатқан кезде менде 10 жыл жұмыс істейтін Мереке деген менеджер қызым бар болатын, логист болып жұмыс істейді, білікті маман. Сосын расында да ақ тілегіммен жаңа жыл кешінде корпоратив біздің әдемайлықтардың әрқайсысына әртүрлі сыйлық беріп жаттым, өздері жақсы көретін сыйлықтарын. Сол кезде Мереке, сен осы сыйлықтардың бәрін жасатуын қадағалап, әкелуіне дейін қадағалап жүрсің, бәрі сыйлықтарды сен білесің, бірақ сен таңдамай-ақ қой, мен өзім бір сыйлықты саған берейінші, биылдан қалмай күйеуге шығып кетші деп, біздің әдемайдың ақ жаулық деген сериясындағы ақ жаулық, ақ орамалдарымыз бар болатын. Сол ақ орамалды басына салған едім. Сол жылы тіпті 1 мартқа жетпей, 2020 жылы осы наурыз айында, қаңтар айында жігіт тапты, наурыз айында күйеуге шығып кетті. Сол сияқты енді қыздарға да мен батамды беріп жүрім, менің жолымды берсін деп. Бахаргүл ханым, сұхбатымызға келіп, көрермендерге көптеген өзіңіздің жаңалықтарыңызбен, кеңестеріңізбен бөліскеніңіз үшін сізге үлкен алғысымды білдіремін. Құрметті көрермен, осымен сұхбатымыз аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Әдеттегідей келесі қонағымыздың кім болғанын қалайсыздар? Міндетті түрде пікірге жазыңыздар. Сіздермен болған мен, Мариям Болатай, келесі кездескенше.